Талмат сырма оқушылар 8-ші сынып алгебра кітабының 2-нің 3-ші есебін шығарамыз. Теңдеулерді AX квадрат қосылған BX қосылған С тең болады 0 түрінде жазыңдар деген. Бізге 5-ші есепті мысал ретінде шығарып көрсетіліпті. Енді біз 1-ші есебімізді шығарайық. Мына жерге қарайтын болсақ теңдеуге 2X минус 1, 2X плюс 1. Бірлет минуспен жазылып тұрса, бірлет плюспен жазылып тұр. Бұл дегеніміз бізде формула болады. Қандай формула? 2x-тің квадраты минус 1-тің квадраты деген формулаға сәйкес келеді, тең болады. Енді мен мына жерде жақшаны ашып жазамын. X пенен 2x-ті көбейтемін, 2x квадрат болады. X пенен 3-ті көбейтемін, қосылған 3x болады. 2x-тің квадратын есептейік. 4x квадрат болады, минус 1-дің квадраты 1, тең болады. 2x квадрат қосылған 3x. Енді біз барлығын теңдіктің бір жағына алып, 0-ге теңестіреміз. 4x квадрат минус 1, минус 2x квадрат қосу 3x теңдіктің келесі жағына өткен кезде минус 3x болады. Ал енді қайтеміз ұқсас мүшелерді біріктіреміз. 4x квадраттан 2x квадратты азайтатын болсақ, 2x квадрат минус 3x минус 1 тең болады 0. Біз квадрат түрге келтіріп жаздық. Келесі бізде екінші есеп. 3x қосылған 2, 10 квадраты тең болады. x қосылған 2, x минус 3. Енді біз не істейміз? Мынау бізде жақшаның сыртында квадрат, яғни 2 өрнектің қосындысының квадраты деген формулаға сәйкес келеді. Формула бойынша жазатын болсақ, 3-тің квадраты 9, 2x квадрат қосылған 2 еселенген, 2 менен 3x-ті көбейтеміз, 6, 2x болады, қосылған 2-нің квадраты 4, тең болады. x пенен 2x-ті көбейтеміз, 2x квадрат, x пенен 3-ті көбейтеміз, минус 3x. Келесіде 2 менен x-ті көбейтеміз, 2x, 2 менен 3-ті көбейтеміз, 6. Енді біз не істейміз? Ұқсас мүшелерді біріктірейік. 9x квадрат қосылған 2 менен 6-ны көбейтем, 12x қосылған 4, тең болады x квадрат. 2x-тен 3x-ті азайтатын болсақ, минус 1x, минус 6. Теңдіктің бір жағына барлығын шығарып 0-ге теңестіреміз. 9x квадрат қосылған 12x қосылған 4 минус x квадрат. Минус x-іміз теңдіктің келесі жағына өткенгізде плюс x болады. Минус 6 теңдіктің келесі жағына өткенгізде плюс 6 болады. Тең болады 0. 9x квадраттан x квадратты азайтсақ, 8x квадрат 12x-ке 1x-ті қоссақ 13x, 6-ға 4-ті қоссақ 10. Вот міне біз осындай квадрат теңдеу түрінде жаза алады екен біз. Келесі бізде 3-ші есеп. x қосылған 1, x қосылған 2, 2x минус 1, x минус 2. x пенен x-ті көбейтеміз, x-тің квадраты болады, қосылған x пенен 2-ні көбейтеміз, 2x, 1 менен x-ті көбейтеміз, 1x, 1 менен 2-ні көбейтеміз, 2, тең. 2x пен x-ті көбейтеміз, жақшаны ашып жазып жатырмыз біз, 2x квадрат, 2x пен 2-ні көбейтеміз, минус 4x, 1 менен x-ті көбейтеміз, минус 2x, 1 менен 2-ні көбейтеміз, плюс 2. Неге бұл плюс 2 болды? Өйткені 2-нің алдында минус бар, 1-тің алдында минус бар. Минус пенен минус 1-ге бізге плюсті береді. Ал енді ұқсас мүшелерді біріктірейік. x квадрат қосылған 2x-ке 1x-ті қосамыз, 3x қосылған 2, тең болады 2x квадрат, минус 4x, минус 2x, минус 5x қосылған 2. Енді біз теңдіктің бір жағына барлығын шығарып 0-ге теңестірейік. x квадрат қосылған 3x қосылған 2. 2x квадрат теңдіктің келесі жағына өткенде минус 2x квадрат болады.
минус 5x теңдіктің келесі жағына өткенде плюс 5x болады. Плюс 2 теңдіктің келесі жағына өткенде де минус 2 болады. Тең болады 0-ге. Оқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, x квадраттан 2x квадратты азайтсақ, минус x квадрат болады. 3x-ке 5x-ті қоссам, 8x болады. Екілер қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып нөлге теңеседі. Тең болады 0. Біздің квадрат теңдеуіміз осылай шығады 2. Келесі бізде 4-ші есеп. 4x-тің квадраты минус 2x, 3x қосылған 1 тең болады 5-ке. 4x квадрат минус жақшаны ашып көбейтеміз, 2x пен 3x-ті көбейтеміз 6x, 2x пен 1-ті көбейтеміз минус 2x, тең болады 5. 4x квадрат 6x, 2x минус 8x болады. Плюс 5 теңдіктің келесі жағына өткен кезде минус 5 болады. Тең болады 0. Вот бізге осындай квадрат теңдеу шығады екен. 5-ші есеп мысал ретінде берілген, сондықтан мен енді 6-ші есепті шығаратын боламын. X-тің квадраты қосылған 1 минус 2, 1 минус 3x тең болады 2. X-тің квадраты қосылған жақшаны ашып көбейтеміз. 1-менен 1-ді көбейтеміз 1, 1-менен минус 3x-ті көбейтеміз минус 3x, x-пенен 1-ді көбейтеміз минус 2, 3-пенен 3x-пен x-ті көбейтеміз плюс 3x квадрат. Неге плюс? Өйткені мына жерде минус бар, мына жерде минус бар. Минус пенен минус бірігіп бізге плюсті береді. Тең болады 2. Оқсас мүшелерді біріктірейік. 1x квадратқа 3x квадратты қосатын болсам 4x квадрат минус 3x минус 1x минус 4x болады. Қосылған 1. Мына x-ті теңдіктің келесі жағына өткізетін болсам минус x болады. Тең болады 0-ге. Тағы да ұқсас мүшелерді біріктіреміз. 4x квадрат минус 4x минус 1x минус 5x болады. Қосылған 1. Тең болады 0. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есептер. Егер есебіңіз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.